Ақтөбе еліміз бойынша қан тапсыру қарқыны көрсеткішімен 4-ші орында тұрса, Ақтауда донор тапшы. Дәрігерлердің айтуынша, қан тапсыруға келетіндер саны күрт азайып кеткен. Орталыққа күніне тек 10 шақты адам ғана келіп қан тапсырады екен. Алайда олар тапсырған қан компоненттері қажетке жарамай жатады. Еркебұлан Иман алғаш рет донор болуға келіп тұр. 21 жастағы студент медициналық талдаудан сәтті өтіп қан тапсырды. Адамдар аз, пандемия, карантин болғасын. Сондықтан мен келіп тапсырайын деген, қажеттеніп жатыр деген осындағы жұмысшылар. Сосын осында келіп тапсырып, енді бұйырса 2 ай сайын тапсырып тұрам деген ойдам. Қан орталығында қазір 3000-дай адам есепте тұр. Ақ халаттылар бүгінде тізімде бар донорларға хабарласып, қан тапсыруын сұрайды. Алайда олардың ішінде көпшілігі бас тартатын көрінеді, сондықтан орталық дәрігерлері биыл үгіт-насихат жұмыстарын жандандыруды жоспарлап отыр. Қанның списаниесі жоқ. Но сол үшін біздер үлкенде запас жасай алмаймыз. Сол үшін жаңа керек кезде біздерге донорлар жаңағы донорлар сол бір күннің ішінде жаңа көп донор керек болып қалуы мүмкін. Сол үшін біздің базамыз жаңа кең болу керек, үлкен болу керек дейміз. Қан компоненттерін сұранысына қарай облыстық және қалалық перзентханаға, орталық емхана мен көп салалы балалар ауруханасына жөнелтіледі. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстаудан.